Айгерім Айбасова 8 жылдан бері бұрынғы күйеуінен алимент ала алмай жүр. Айтуынша, сот орындаушылар түрлі себеп-сылтаулар айтып, борышкерден әлі күнге дейін тиісті төлемді өндіре алмай келеді екен. Мамандар борышкерге алименттен жалтарғандарға көрілетін шетелге шығу, көлік жүргізу құқықтарынан айыру сияқты түрлі шектеулер қоюға да асығар емес дейді. Салдарынан 10 жасар қызымен пәтер жалдап тұратын келіншек мұқтаж отбасыларына тиесілі атаулы әлеуметтік көмектен де қағылып отыр. Аламайм, себебі мен барсам, сәвізге айтат, сәвіздегілер айтат, сіз дейді осы сот орындаушыдан алимент аламын, или алмайын деген сұрақ қап келесіне. Мен қақтан алам, не оны ұстамаламаса, не алиментін бермесе, бермейді деп сот орындаушы жазып бер десең, олар жазбайды. Айта кетейік, қалада бүгінде 8 мыңнан аса азамат тірі жетім ғып тастап кеткен перзентіне алимент төлеуден жалтарып жүр. Балаларына қамқорлық көрсете алмаған 90-нан астам әке биыл әкімшілік жауапкершілікке тартылған. Алайда әділет саласының өкілдері борышкерлерді айыппұлға тартсақ, іс тіпті насырға шауып кете ме деп қауіптенеді. Айыппұл емес, бұл жерде белгілі бір жаңа бір екі күнге жаңа қамауға алу. Өйткені бұл біз тиімді деп санаймыз. Себебі ол қарызы бар, оның үстіне тағы да айыппұл салып біз қарызға берсек, одан кейін бұл одан бетер біздің да шиеленістіріп жібереді бұл ахуалды. Сол үшін біз мейлінше бұны жаңа қамауға алып, яғни жаңағы нелер болды, бізде борышкерлер жаңа бір жыл, екі жыл төлемей қашып жүретін борышкерлер. Сол бойынша жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Жыл басынан бері алименттен қарызы бар 14 азаматқа қатысты қылмыстық іс қозғалған. Алайда борышкерлердің бірі де жазаға тартылмапты. Заңның осалдығы болса керек, қылмыстық құрамы болмағандықтан істердің барлығы да қысқартылған. Мақпал Арыспаев, Амантай Өлбеков, Абзал Тұрабеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.